Үй дегеніміз баспана ғана емес, көп уақытымыз сонда өтеді. Дұрыс жабдықталған пәтер жұмыстан кейінгі күйзелісті жеңілдетуге көмектеседі. Жайлылық пен үйлесімділік сезімі жүректе тыныштық орнатады. Дегенмен біз жиһаздың әдемі үлгілерін таңдауға аса мән бермейміз. Ал қазір жиһаз таңдаудың тенденциясы қандай? Егер сіз табиғатпен астасып жатқан дүниелерді ұнатсаңыз, эко-жиһаз түрін таңдаңыз. Себебі ағаштан жасалған дүние сіздің үйіңізге сән береді, әрі жылулық сыйлайды. Ағаш сұранысқа ие. Ол зиянды заттар бөлмейтін және адам үшін қауіпсіз табиғи экологиялық материал. Бұл ретте заманауи технологиялар арқылы оның алуан түрін табасыз. Міне, 2021 жылдың басты тренді. Ал табиғи таза өнімге қатты қызықпасаңыз, неоклассик стилін таңдасаңыз болады. Өзіміз көріп тұрғанымызда, бұл жиһаз бізде тенденцияға байланысты жасалынған. Яғни бізде бұл керамогранит, мәрмәр тастары, латун вставкалары және де ең қазіргі кезде қолданылыста болып жатқан бізде бұл подсветка. Сонымен қатар 2021 жылдың тағы бір тренді – заманауи камин. Латунмен қапталған сәндік элемент үйіңіздегі нәзік талғамды таңдағаныңызды көрсетеді. Құрамында латун, мәрмәр секілді қоспалары бар жиһаз бен декор түрін қонақ бөлмеге орналастыруға болады. Бұл мамандар кеңесі. Бұрынғы кезде ас үй жиһаздары стандартты түрде жасалынған, яғни 2 метр 30 сантиметр. Қазір кезде жеке тапсырыс беру арқылы сіз өзіңіздің жиһазыңызды үйдің биіктігіне қарай жасай аласыз. Мысалы, мынау ас үй бөлмені алсақ, биіктігі 3 метр. Егер стандартты түрде жасайтын болсақ, бұл антресольдер болмай, үстін шаң басар еді. Қазір кезде біз оны қолайлы қолдана аламыз. Яғни әртүрлі ыдыстарды салуға болады. Сонымен қатар ешқандай шаң баспайды. Стиль. Орта ғасырдағы модерн. Америкада 1940 жылдары пайда болған стиль түрі әлі де қолданыста. Сәнді, контрасты, өте ерекше. Ретро жиһаз бен қазіргі қоңырқай бір қалыпты стилді үйлестіру арқылы интерьер бөлігіне айналған модерн сізге ұзақ уақыт қызмет ететін сөзсіз. Тапсырыс бойынша жасалынды. Ең ерекшелігі бұның біздің қасбеттеріміз тек қана краскада жасалынады. Неліктен? Ванна бөлмесі өзі ылғалды бөлме. Соның буынан, егер біз қасбеттерді пленкада жасайтын болсақ, олар өздері буланып, ысырынып қалады. Сондықтан да біз қасбеттерді тек қана краскаларды жасаймыз. Және қазір кезде тенденцияда болып жатқан бізде жасанды тас, яғни искусственный камин, сонымен қатар құйылмалы раковина, литая раковина. Бұл жинауға ыңғайлы және де визуалды түрде өте күшті болып көрінеді. Қазір кейін қолданыстағы тәсіл жиһазға арнайы тапсырыс беру, дүкеннен дайын дүниені әкеліп қоя салу деген сәннен қалды. Әр тұтынушы көңіл қошы қалағандай дизайн үлгісін жасатады. Үйді жабдықтауда жиһаздар ерекше рөл атқаратыны рас. Ол тек жайлылық сыйлап қана қоймай, әсем элемент ретінде де қолданылады.